Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, Сурдармада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеріңіз. Баспаналы болудың тиімді жолы, елді тұрғын үй жағдайын жақсартуда зейнетақы жинақтарын пайдалану ережесі күшіне енді. Жамбас пен тізе буын ауруларын оңалтуға болады. Алматыдағы көпсалалы ауруханада елордалық мамандар эндопротездің жаңа тәсілдерін көрсетті. Биатлоннан меже биік. Облыстық жастар құрама командасы Талғар ауданда Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Елімізде тұрғын үй жағдайын жақсарту үшін зейнетақы жинақтарын пайдалану ережесі күшіне енді. Зейнетақы жинақтарын баспана мәселесін шешуге пайдалану 800 мыңнан астам қазақстандық үшін жаңа мүмкіндікке жол ашты. Қаражатты жылжымайтын мүлікті сатып алу, сату, жекешелендіру, бөліптелеу және айырбастау шарттарымен толық төлем жасау үшін пайдалануға болады. Бұған қоса үлескер ретінде алған баспанаңыздың құнын толық өтеуге мүмкіндік бар. Сондай-ақ зейнетақы шотындағы қаражат жеткілікті болса, жеке үй салуға, соның ішінде жер учаскесін сатып алу үшін жұмсауға болады. Бірінші, ЕГОВ сайтынан электронды кілт алып, жинақ сомасын нақтылау керек. Одан кейінгі қадам, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 24 мобильді қосымшасы немесе екінші деңгейлі банк арқылы арнайы шот ашу. Төртінші қадам, отбасы банкінің сайтында зейнетақы жинақтарын пайдалануға өтініш толтыру керек. Ал қаржы арнайы шотқа түскеннен кейін 45 жұмыс күнінің ішінде тұрғын үйді сатып алу жөнінде мәміле жасалуы шарт. Осынан кейін барлық құжаттар банкке өткізіледі. Нұр Отан партиясының 2021-2025 жылдарға арналған өңірлерді дамыту бағдарламасы қалай жүзеге асады. Осындай тақырыппен Іле және Еңбекші Қазақ аудандарында алқалы жиын өтті. Басқосуға әр дәрежеледегі мәслихат депутаттары мен облыстық мәслихаттың хатшысы сондай-ақ аудан әкімдері қатысты. Облыстық мәслихат хатшысы алдымен Іледегі аудандық мәслихатқа сайланған 24 депутатпен танысып жұмыстарына сәттілік тіледі. Әрі Жетісудағы халық қалаулыларының құрамы бұл жолы 78,4%-ға жаңаланғанын тілге тиек етті. Енді тың тебімен партия бекіткен 2021-2025 жылғы даму бағдарламасына бір кісілік үлес қосуларын сұрады. Іргелі Іле ауданына әлеуметтік нысандар мен сапалы жолдар салу, ауыз су, сондай-ақ газдан кәсіпкерлікті дамыту, инвестиция тартып, жұмыспен қамту бойынша ауқымды жобалар жасалған бүгінде жол картасы аясында бекітіліп жатыр. Ал депутаттар өз міндеттерін адал атқарып, бар шаруаны бірге тындыруға білек сыбанып отыр. Енді сол бағдарламаға байланысты, қазіргі енді жаңадан сайланған аудандағы 24 депутат енді барлық жұмыстарды қолға алып, осы жергілікті билікпен бірлесе отырып, осы жұмыстардың барлығын арғарай атқаруын қадағалап отырады. Дәл осындай кездесу Еңбекші Қазақ ауданында да жалғасты. Жетісуда өткен праймериз кезінде халық тарапынан 1026 ұсыныс түсіпті. Әрі үгіт насихат кезеңінде де сайлаушылардың талап тілектері жинақталған. Сәйкесінше облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының өкілдері өңірлерді дамыту бойынша жалпы жобамен таныстырды. Маңызды бірнешеуіне тоқтала кетсек, Жетісу жеріне алдағы 5 жылда жалпы 3,5 триллион теңге қаржы тартылып, 86 мектеп, 62 аурухана, 58 спорт нысаны салынады. Жалпы 5,4 миллион шаршы метр тұрғын үй бой көтереді. Аясында 52 мың адамды жұмыспен қамту көзделіп отыр. Ал мұндай игі бастамаларды жүзеге асыруға Еңбекші Қазақтық халық қалаулылары да барынтасымен жұмыс жасамақ. 7-ші шақырылымда Еңбекші Қазақ ауданында 25 депутат сайланды. Осы 25 депутаттар біз алдын ала отырып, осы 2021 жылға бөлінген қаржының барысын талқыладық, жоспарын бекіттік. Ендігі кезекте сол жоспардың орындалу бойынша 4 фракция әрқайсы өзінің міндеттемесін алды. Сол 2021 жылдан бастап 5 жылдық жоспар бекітілді. Және ендігі кезекте осы жоспардың нақты қадағалауы негізгі міндеттерімізге жатады. Ал жаңа тағайындалған мәслихат хатшысы алда партиялық бақылау мен депутаттар құзыретін барынша арттырамыз деп отыр. Сайлаудың кезіндегі халықтан жинаған аманатымыз, солардың берген
тапсырмасы осы мына қабылданып жатқан бағдарламалардың орындалуын бақылау мәселесі. Солардың дұрыс уақытылы, сапалы орындалуына бақылап, сол халықпен жаңағы биліктің арасында алтын көпір болу әр депутаттың міндеті. Айта кетерлігі, дәл осындай бағдарламалық талқылаулар ақпан айының басына дейін барлық өңірлерде кезекпен өтетін болады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Шомартұлы, Жетісу арнасы. Талдықорған қаласында 38502 гектар жер алқабы бар. Оның 22400-і ауыл шаруашылығы жер болса, 10400-і елді мекендер. Ол Еркін, Өтенай ауылдық округі және Талдықорған қаласы. Биыл қалалық жер қатынастары бөлімі өтініш беріп, кезекке тұрған азаматтарға 514 жер телімін үлестірмек. Бұл участоктерге барлық инфрақұрылым жүргізілген. Осыған орай сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы бойынша мониторинг тобы бөлім жұмысымен танысып шықты. Себебі топ мүшелерінің зерттеуінше жер қатынастары саласында жемқорлық тәуекелдері бары көрінеді. Сондықтан да бұл бөлім жұмысын арнайы топ мүшелері көріп қайтты. Бөлім басшысы Рүстем Сағындықұлы атқарылған істермен, алдағы жоспарларымен бөлісіп, әр сектор жұмысымен етене таныстырды. Сонымен қатар қоғам белсенділері әр өңірдің мониторинг топтары қатысқан онлайн жиында бас қосты. Мұнда сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясының жүзеге асу барысы мен алдағы жоспарлары талқыланды. Жұмысымызды жоспарлаған кезде әрбір саланың қайсы енді қалай айтсам екен, наиболее подвержены, да, то есть коррупционным рискам. Соның ішінде мысалы вот жер қатынастары, соның кейін көп наразылықтар білдіріп атқан ол денсаулық сақтау саласынан, білім саласына, то есть бәрі әлеуметтік саланы деп айтуға болады. Жамбас пен тізе буындарын эндопротездеудің жаңа тәсілдері. Республикалық эндопротездеу орталығының жетекшісі Нұрсұлтаннан арнайы келіп, жетісулық әріптестерімен тәжірибе бөлісті. Оқу семинары Алматыдағы көпсалалы ауруханада өтті. Облыстық деңгейдегі стационарда екі ота жасалды. Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасында былтыр жамбас буына 150, ал тізе буындарына 100-ден аса эндопротездеу отасы жасалды. Шұғыл көмек беру өте маңызды. Осы мақсатта медициналық мекеме қабырғасына республикалық буындарды эндопротездеу орталығының жетекшісі Алексей Белокобылов арнайы келді. Шеберлік сабағын өткізді. Оқыстан ауыр жарақат алып, сүйегін сындырған немесе карлікке байланысты аяғын жаза алмай қалғандарға полиэтиленді жапсырма немесе темір салынады. Бұл жаңа эндопротез 20 жылға жарамды. Существует мировая статистика. Елімізде 1000 адамның ішінен біреуіне тізе буынын протездеу қажет. Эндопротездерді өзгерту үшін компьютерлік томографиялардың үлкен базасы керек. Олардың негізінде миллиондаған адамдардың анатомиялық ерекшеліктері талданып, барлығына қолайлы болатын эндопротез жасалды. Олар жамбас бетіне жақсы бейімделеді әрине. Хирургиялық тұрғыдан оны орнату сырқат үшін бейімделіп кету қиынға соғады. Әрине, хирургиялық тұрғыдан оны орнату сырқат үшін бейімделіп кету қиынға соғады. Дегенмен протездің өзі ондаған жылға жарамды, оған ештеңе болмайды. Отадан кейін науқас өзін екінші рет өмірге келгенде сезінеді. Біз 20 жылдан аса Нұрсұлтан қаласында осы отаны жасап жүрміз. Шеберлік сағатында екі ота жасалды. Бірі жамбас, екіншісі тізе буына. Имплантты дұрыс орнату, отадан кейін дұрыс оңалуға ерекше мән берілді. Бұл көпсалалы аурухана мамандары үшін үлкен тәжірибе болды. Алған білімімізді алдағы уақытта пайдаланамыз дейді. Эндопротезирование тазобедренного и коленного сустава. Біздің ауруханада 10 жылдан бері жамбас пен тізе буындарына эндопротездеу отасы жасалып келеді. Біз бұл салада әрқашан шыңдалып отырамыз. Білімімізді жетілдіреміз. Сол себепті шеберлік сабағын ұйымдастырдық. Жоғары білікті мамандарды шақыртып, маңызды ақпараттарды білдік. Айта кету керек, облыстық көпсалалы стационарда жоғары технологиялы медициналық қызмет көрсетеді. Арнайы көмек Жетісу өңірінен басқа да аймақтағы науқастарды қамтиды. Мадина Берікқызы, Аделя Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылған алғашқы жылы қолданушылар саны облыста 1 600 000-ға артқан. Елімізде әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізілуіне байланысты азаматтар үшін бірқатар қызмет тегін болды. Мәселен, 2020 жылы медициналық оңалту қызметі қымбат диагностикалық және жоғарғы техникалық медициналық көмек бойынша
өсім байқалған. Айтар болсақ, медициналық оңалту бойынша былтыр 9000-нан аса пациент қызмет алған. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 24,8%-ға өсті, дейді филиал директоры. Нұрлан Отарғалиев баспасөз алаңында медициналық сақтандыруды іске асырудың алғашқы жылының аралық қорытындысын баяндады. Филиал басшысы Жетісу медиа алаңында облыста жоғарғы мамандандырылған медициналық көмектерге сұраныс артқанын жеткізді. Яғни тұрғындардың басым бөлігі кардиохирургиялық және травматологиялық көмек аясында ауыр оталар жасатқан. Барлық операциялар сақтандырылғандар үшін тегін әрі қол жетімді болды. Былтыр 70 медициналық ұйыммен келісімшарт жасатын болсақ, биылғы 6 санына өсіп отыр, яғни 76 болды. Оның ішінде бана 5 медициналық ұйым бұл жекеменшік. Бұл нені аңғартады? Яғни жекеменшік медициналық ұйымдардың қызығушылығы осы міндетті әлеуметтік сақтандыру аясындағы қызмет көрсетуге қызығушылығы артылып отыр. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу арқылы бюджет сомасы жоғарылады. Яғни қаражат көбейген сайын медициналық дер кезінде бана әртүрлі диагностикалық қызметтері арту қолжетімділігі артылады. Ол әрине өз кезегінде медициналық қызметтің сапасын арттыруға алып келеді. Коронавирус кәріне мінді. Бір тәулікте 1430 адамнан тәж вирус анықталды. Оның 235-і Павлодар облысынан, 231-і Нұрсұлтан қаласынан. Қауіпті дертті жұқтырғандар мұнан өзге Ақмола, Қостанай облысымен және Алматы қаласында көп тіркелген. Жалпы республика бойынша коронавирус инфекциясынан 26 мыңға жуық адам ем қабылдауда. 298 адамның жағдайы ауыр, 41 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Татулық отбасы тірегі. Ал ортада дау болса, медиаторлар екі жақты бітімгерлікке жетелейді. Биыл елде медиация заңының қабылданғанына 10 жыл. Мерейлі жылға орай достық үйінде түрлі дауды бейбіт жолмен шешу мәселесіне арналған семинар-конференция өтті. Онлайн жиынға қоғамдық келісім орталығының қызметкерлері мен кәсіби медиаторлар қатысты. Олар түрлі бітімгерлік барысындағы кедергілерді талқылады. Сондай-ақ сот ісінен гөрі медиацияның артықшылықтары да айтылды. Жалпы Алматы облысында Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан құрылған 68 медиация орталығы бар. Олар отбасылық қақтығыстар мен зорлық-зомбылықтың алдын алуда белсенді жұмыс жүргізеді. Медиаторлардың басын жинап отырған мақсатымыз осы 20-шы жылы атқарған жұмыстарын қорытындылау және осы биылғы 21-ші жылдың жұмысын талқылау болып табылады. Енді бізде облысымыз бойынша 26 кәсіби 283 қоғамдық медиаторлар жұмыс істейді. Бұнда медиаторлардың мақсаты отбасылық, тұрмыстық даулар болсын, қылмыстық істер болсын, соны сотқа жеткізбей бір мәмілеге келді. Қапшағайда инженерлік-саперлік оқу жаттығуы өтті. Берек полигонында рота командирлері мина жарылысы кезіндегі практикалық жаттығуларды пысықтады. Бұл Қапшағайдағы 190-да 33 әскери бөлім полигоны. Мұнда саперлер жарылыс кезіндегі оқу жаттығуды 2 аптада меңгерді. Теориялық білімдерін практикада іске асырды. Жақында ғана бұл әскери бөлімде минасыздандыру орталығы құрылған еді. Қазір мұнда республикалық деңгейдегі шаралар өткізіледі. Еліміздің әр түкпіріндегі жауынгерлер келіп, біліктіліктерін шыңдайды, дайындықтарын пысықтайды. Басты мақсат жарылғыш заттың жарылмауын қамтамасыз етуді үйрену. Инженер-сапер роталардың командирлерімен бірінші рет минасыздандыру орталығында сабақ өткізілуде. Инженер қару-жарақтары Қазақстан Республикасында қолданылатын қару-жарақтармен таныстырамыз. Осы аптаның аяғына таман практикалық сабақтар өткізіледі. Олардың жаңа қалай қолданын, қандай пәрмендер берулерін инженер-сапер роталарымен өткізіледі. Оқу жаттығу 2 кезең бойынша өтті. Ату және электрлік. Бірінші кезеңінде әскерилер жарылғыш сымдарды, тұтандырғыш түсіктерді және тротил бомбаларын қолданды. Қуаты аз зарядтарды жарды. Жас жауынгерлер практикалық тапсырмалардың бірінші бөлігін жақсы орындады. Ал екінші тапсырма электр жарылғыш желісі және одан да қуатты снарядтар. Соның ішінде танк миналары болды. Мұнда да әскери қызметшілер өздерін көрсетті. Айта кетейік, оқу жаттығуда техникалық қауіпсіздік сақталды. Саперлер каска мен оқ өтпейтін кеудешемен қамтылды. Қан жиын минасыздандыру орталығында бірінші рет Қазақстан аумағында бірінші рет өткізілуде. Бұл жиында келгеніме өте қуаныштымын.
атап айтқан жиында нұсқаушылар шет елде алған өзінің тәжірибелерін және Қазақстан аумағында алған өзінің тәжірибелерін бізге үйретіп түсіндіруде, практикалық жүзінде көбінесе теориялық жүзінде бізге түсіндіруде. Тәжірибе дайындықпен келеді, сондықтан біліктілікті жетілдіру маңызды. Бұл ептілікті арттыруға мүмкіндік береді. Жалпы миналардан тазарту орталығы былтыр Қапшағай гарнизонының 600-ден астам әскери қызметшісіне жарылғыш заттарға арналған практикалық және теориялық жаттығулар өткізді. Мамандардың айтуынша, мұндай шара әлі де жалғаспақ. Мадина Берікқызы, Степан Мережко, Жетісу телеарнасы, Қапшағайдан. Алматы облысының паралимпиадашылары жазда Токио олимпиадасының шыңын бағындырмақ. Бұл жөнінде мамандандырылған мүгедектерге арналған мектеп директоры Ерлан Бақтыбаев Жетісу медиа алаңында мәлімдеді. Қазіргі күні паралимпиадашыларға барлық жағдай жасалған. Ал мамандандырылған мектепте олардың жаттығуына барлық спорт жабдықтары бар. Халықаралық жарыстарға оларды білікті жаттықтырушылар дайындайды. Жалпы бұл мектепте 23 спорт түрі бойынша жаттығады. Әр түрінен Азия, әлем және олимпиада чемпиондары бар. Тек өткен жылы паралимпиадашылар 26 алтын, 14 күміс, 20 қола медаль жеңіп алған. Елдің ұлттық құрамасының 90% облыс спортшыларынан жасақталған. 21-ші жылы өздеріңіз білесіз, жаңағы паралимпиадалық ойындар болады, олимпиада ойындары болады. Оған енді іріктеліп, жақсы нәтиже көрсету үшін алдында қойылған, жоспарлы қойылған Қазақстан чемпионаттары бар, оқу жаттығу жиындары бар, халықаралық жарыстар бар. Соның бәріне қатысып, өзінің жаңағы денесін шынықтырып, формаға кіріп, жаңағы мен ойлаймын, жаңағы паралимпиада ойындарына дайын болуға біздің спортшыларымыз. Мамыр айында басталатын Тбилисидегі әлем кубогы, одан кейін маусым айында Дубайдағы әлем кубогы, завершающий дейді, енді ол осылардан жаңағы жақсы өтіп, мына ең басты паралимпиадалық ойындар Токиодағы. Ол осы тамыз айының аяғы мен қыркүйектің басында өтейін деп отыр. Соған Алла қаласа бару жоспарда. Биатлоннан Алматы облысының жастар құрама командасы Қазақстан чемпионатына дайындықты бастап кетті. Олар қазір Талғар ауданындағы Алатау қысқы спорт кешенінде жаттығып жатыр. Жерлестеріміз үшін ел біріншілігі маңызды жарыс. Бұл бәсекеде топ жарғандар әлем чемпионатына жолдама алмақ. Жастар арасында өтетін Қазақстан біріншілігінде жетісулық биатлоншылар командалық есепте жүлдегер атануға мақсат еткен. Ел чемпионаты ақпан айының 8-14 күндері нақ осы Алатау қысқа спорт кешенінде жалауын желбіретпек. Жерлестеріміз аптаның 6 күнінде жаттығу алаңына шығып мылтық атады. Әрбір дайындық сайын шаңғымен 25-30 шақырым жүгіріп шеберлігін шыңдайды. Атлеттер жаттығу болса да барын салуда, өйткені барлығының арманы елшілік жарыста топ жарып, әлемдік додада өнер көрсету. Мы готовимся. Алматы облысының қыздар құрамасы тізімінде Генева Милана, Пивоварова Надежда және Чупик Янаға сенім артамыз. Олар бұған дейінде ел біріншілігінде чемпион атанып жүлдегер болды. Кезекті Қазақстан чемпионатында да білгеннен жаңылмайды деп ойлаймын, өйткені қазір нағыз бабында. Әлем біріншілігіне қатысуға бір табан жақын тұр. Былтыр 90 айында өткен Қазақстан кубогында Алматы облысының командасы 2 алтын 5 қола медальді жеңіп алды. Жетісулықтар қоржынына түскен қос бас жүлде Надежда Пивоварованың еншісінде. Ол мас стартпен 12,5 шақырымға созылған жекелесінде алдына жан салмады. Биылда осы қашықтықтарда топ жаруды көздеп отыр. Сонымен қатар спринт пен эстафетада бақ сынап үздік шығуды жоспарлап қойған. Все важно и все как бы дается по-своему. Биатлон спортында жеңіске жету үшін мылтықтан атқан оғын нысанаға дәл тиіп, шаңғыда жақсы жүгіру керекпіз. Сонда ғана жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады. Мен қыздар арасында 3 рет әлем чемпионатында өнер көрсеттім. Биыл 4-ші рет ел намысын қорғауды жоспарлап отырмын. Дайындығым жақсы. Жүлдегер болуға тырысамын. Мамандар ерлер арасында Ержанат қуандыққа сенім артады. 20 жастағы атлет биатлонмен 3 жылдан бері тұрақты түрде айналысады. Былтыр Қазақстан біріншілігімен кубогында спринт және аралас эстафетада қола жүлдегер атанды. Ол шаңғымен жүгіруде жақсы нәтиже көрсетеді. Тек мылтықтан атуда мүлт кетіп жатады. Сондықтан жаттығуда нысана көздеуге аса ден қойған. Риддердағы спорт интернат қатыстым. Олимпийский резервтегі. Сол жерде жаттығып бастадым, биатлонмен айналысып. Соңғы жарыстарда жақсы жүгірдім негізі. Басында бірден шыға қоймайды нәтижең барлық. Ақырындап қалыптаса береді. Осы соңғы жарыстарда Қазақстанның үштігіне кіре бастады. Осы жылға
бұйырса, енді келе жатқан жарыстардың барлығын жақсылап жүгіріп, сол жеке жарыстарда үштікке кіруге тұрсам. Менің жақсы көретін қашықтығым ол 15 километр, сосын 12 жарым. Мастарт мен сол жекеле жарысты жақсы көрем. Алматы облысының жастар құрама командасы Қазақстан біріншілігіне қызу дайындалып жатыр. Чемпион атанғандар әлем чемпионатында ел намысын қорғайтын болады. Дүниежүзілік жарыс Австрияда ақпанның 28 күні жалауын желбіретпек. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Сенбіде амандықта қауышамыз.